Ел құрамасы 4-ші қысқы жасөспірімдер олимпиадасына аттанды. Ел ордада өткен салтанатты шығарып салу рәсімінде туризм және спорт министрі Ермек Маржықпаев балғын спортшыларға сәттілік тілеп, еліміздің көк байрағын табыстады. Ақ ойындардың ашылу салтанатында Қазақстан туын конькимен жүгіруден ұлттық құраманың мүшесі Кристина Шумекова мен оралдық шорт-трекші Ерасыл Шыңғысхан алып шығады. Дайындық өте жақсы. Командада 4 спортшыдан, 2 бала Оралдан, 2 қыз Қостанай қаласынан. Ол мен үшін үлкен жетістік деп ойлаймын. Корея елінде туымызды көкке көтереміз деп ойлаймын. Тақия киген қыз жігіттер таңсамалы елінде 5 спорт түрінде жүлдеге таласады. Отандастарымыздың жалпы саны 42. Канвон шаһарында жалауын көтеретін байрақты бәсекеде жас хоккейшілеріміз 3-3 форматтағы турнирде барымызды саламыз деп отыр. Барлығы осы бір командада ойнаған балалар, бәрі бір-бірін танимыз. Осы кейбір балалар басқа жаққа кетіп қалған, бірақ осы бір клуб Барстың клубының атынан шыққан балаларымыз. Қарсыластар бойынша жаман емес, біз де дайындап отырмыз, енді бірінші орынға таласамыз. Алқалы жиында құрамаға ақ жол тілегендердің қатарында ақ ойындарда жүлденшілеген танымал спортшылар мен жаттықтырушылар да болды. Атап өтсек, еліміз тәуелсіздік алғалы жасөспірімдер олимпиадасында 29 медаль жеңіп алды. Оның 5-еуі қысқы ойындардан. Азат Қадырбек, Мерей Советхан, Спорт Ревью. Рахымжан Ерденбеков Қазақстан кәсіпқой бокс федерациясының президенті болып сайланды. Алматыда өткен жиында оның кандидатурасын федерация мүшелері бірауыздан қолдады. Бұл лауазымға Рахымжан Ерденбековтің кандидатурасын федерацияның құрметті президенті Серік Қонақбаев ұсынды. Ал атқарушы комитеттің өзге мүшелері жаңа басшының кандидатурасын қолдап бірауыздан дауыс берді. Жиында жаңа басшы Қазақстан кәсіпқой бокс федерациясының алдағы тұжырымдамасы мен жоспарлары жайлы ойын ортаға салды. Жоспар бойынша балалар мен жасөспірімдер боксын дамытуға басымдық берілмек. Алдағы уақытта Ұлы дала белбеуі жобасы қолға алынып, осы жобада жеңіске жеткендерге шетелдегі жарыстарға қатысуға жол ашылады. Пришло приглашение с Америки. Бізге WBC-ден арнайы шақыру келді. Мамыр айында федерацияның жаңа құрамымен ақшқа барып келіссөздер өткіземіз. Ал өткен жылы чемпион атанған 5 боксшымызды маусым айында Канело Альварестің спорт клубына апарамыз. Олар сол жерде бір айлық оқу-жаттығу жиынында қатысады. Одан кейін біздің боксшылар шілдеде Green Belt турнирінде Америка мен Мексиканың чемпиондарымен қолғап түйістіретін болады. Алдағы уақытта да федерацияның атқарушы комитетінің жұмысын жандандыру, кәсіпқой боксшылардың әлеуметтік мәртебесін қамтамасыз ету, сондай-ақ олардың денсаулығы мен күтіміне назар аудару. Оларды Қазақстан аумағында да шет мемлекеттерде де толыққанды қолдау жүзеге асырылады. Қазақстандағы кәсіпқой бокс шеберлерінің турнирін қайта өткізіп, кәсіпқойларды іріктеу жоспарда бар. Ал соңғы 2 жыл бойы федерацияны басқарған белгілі боксшы Виктор Демьяненко бұл қызметтен өз еркімен кеткенімен федерация президентінің кеңесшісі болып қалды. Армандағанбыз өзімізде тізгінді беретін бір жақсы, сауатты, жауапкершілігі мол жігіттерді тапсақ деп. Мен ойлаймын, арманымыз орындалды деп. Енді Виктор Демьяненко өзі, Қонақбаев, Серік ағаларымыз, олардың бәрі мен 2 жылдай қарым-қатынаста болдық, сырттай бақыладық. Үлкен жүйені жоғары деңгейде өткізді, оны жоғары баға берді әлемдік бокс кеңесі. Сондықтан да әрине тізгінді беру керек, ол дұрыс деп есептеймін. Сурен Танаян мен Данияр Жылқыбаев кәсіпқой бокс федерациясының вице-президенті болып тағайындалды. Атқарушы комитет құрамы да біршама өзгерді. Сұлтан Сәтбаев төрешілер алқасының төрағасы болса, Бақытбек Бегалиев федерацияның құқықтық қызметтерін атқаратын болады. Алматыдан Әзиз Тастаев, Азамат Кенжетаев, Спорт Ревью. Алматыда үстел теннисінен Қазақстан чемпионаты мәресіне жетті. Байрақты бәсекеге еліміздің 14 облысы мен Шымкент, Алматы және Астана қалаларынан келген командалар жүлделі орындарды сарапқа салды. Командалық сайыста Қарағанды облысының спортшылары алтыннан алқа тақса, қыздар арасындағы жұптық бәсекеде Анастасия Лаврова мен Жанерке Көшімбаева жеңіске жетті. Ерлер арасындағы жұптық сында Арысбек Артықметов пен Ескендір Харкидің мерей үстем болды. Аралас жұпта Владислав Захаров пен Анастасия Лаврова финалда Айдос Кенжеғұлов пен Ангелина Романовскаяларға мүмкіндік қалдырмай 3-0 есебімен басым түсті. Қыздар арасындағы жекелей ойында Сарвиноз Мірқадырова мен Зәуреш Ахашева кездесіп, Мірқадырова айқын басымдықпен жеңіске жетті.
Я уже не впервые с ней встречаюсь. Зәуреш Ақашовамен осыған дейін 5-6 рет кездескенмін. Өте мықты қарсылас. Бүгін жеңіске жеттім. Дайындығым жақсы болды. Қазақстан чемпионатында осымен екінші мәрте алтын алып отырмын. Ерлер арасында Айдос Кенжеғұлов пен Алан Құрманғалиев финалға шығып, Қарағанды облысының өкілі кезекті рет үздік шықты. Спасибо, Айдос. Қарсыласым Айдос Кенжеғұловқа алғысымды айтамын. 4-0 есебімен ұтқаныммен әр партия тартысты бол. Енді бұл жарыстан кейін Қытайда оқу-жаттығу жиындарына барамын. Турнир қорытындысы бойынша ұлттық құрама жасақталып, ақпан айының 16 мен 25 аралығында оңтүстік Кореяның Пусанында өтетін әлем чемпионатында ел намысын қорғайды. Алматыдан Әзиз Тастаев, Руслан Бақытжан, Азамат Кенжетаев, Спорт Ревью. Елордада футболдан 2014 жылы дүниеге келген балалар арасында Астана Кап турнирі басталды. Балғын балалар арасындағы додаға 8 команда қатысып жатыр. Олар айналмалы жүйе бойынша өнер көрсетеді. Ұйымдастырушылардың сөзінше шараны ұйымдастыруға қатысушы командалардың жетекшілері себеп болған. Өйткені бұл жастағы балалардың арасындағы турнирлер серігі ұйымдастырылады. Футбол әліппесін енді ашқан аяқ допшыларға бұл шеберлік шыңдауға таптырмас мүмкіндік болып отыр. Жарысты ұйымдастырушы нөмір 8-ші балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі. 2014 жылы жасөспірімдер арасында өтіп жатқан Астана Кап жобасы аясында өтіп жатқан қалалық жарыс. Бұл жарысқа 8 команда қатысып жатыр. Жарыстың деңгейі өте жоғары деңгейде, командалар өте жақсы. Астана қаласы әкімдігінің қолдауымен өтіп жатыр. Балалар және жасөспірімдер спорт мектебінің ұйымдастыруымен, жеке командалардың жалпы қолдауымен қаламыздағы өтіп жатқан жарыс. Жарыс бірнеше аптаға созылады. Бір қызығы бұл бәсекеге бұрынды футболшылардың да қатысуына рұқсат етілген. Әзірге турнирді Астана футбол академиясының балалары сәтті бастады. Олар алғашқы кездесуде Сарыарқа командасын 1-0 есебімен жеңді. Олардың тобында екі ұжымнан бөлек Арыс және спорт мектебінің балаларынан құралған командалар бар. Бүгін жақсы командалармен ойнадық. Олар да бізге бәрі күшін салды, салуына сайлады, бірақ біз оларға жол бермедік. Біз бәрі күшімізді саламыз турнирді ұтуға. Лига мәресіне жеткенде жеңімпаздар мен жүлдегерлерге арнайы естелік сыйлықтар мен кубоктар табысталады. Ұйымдастырушылар бұл деңгейде тоқтап қалмай, наурыз айында 2013 жылы туған жасөспірімдер арасында халықаралық турнир ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Аталған жарысқа ташкенттік Пахтакор, мәскеулік Спартактың жас футболшылары қатысады деп күтілуде. Фархат каналы, Ізбасар Құтжанов, Спорт Ревью. Біздің сенімді серіктесіміз Билайн X5 ойынын шығарды. Билайн қосымшасын жүктеп 5 матчтың нәтижесін тапсаң, 5 миллион теңге сенікі болуы мүмкін. Билайн төлейді, дауасыз. Қазақстандық мергендер 2024 жылғы Париж Олимпиадасының тағы 2 жолдамасына ие болды. Бұл күндері Индонезия астанасы Джакартада нысана көздеуден Азия чемпионат өтіп жатыр. Сары құрлық бәсекесінде отандастарымыз Александра Ле 50 метр қашықтықтан винтовкамен ату сайысында 7-ші орынға тұрақтап, 4 жылдықтың басты бәсекесі лицензиясының иегері атанса, Никита Чирюкин 25 метрден жылдам атылатын тапаншамен сынға түсіп, жолдамаға ие болды. Бүгінде нысана көздеуден ел қоржынында Париж Олимпиадасының 5 жолдамасы бар. Өткен жылы Ислам Сатпаев, Арина Алтухова мен Константин Малиновский 33-ші жазғы олимпиада ойындарына жолдама жеңіп алған болатын. Нысана көздеуде лицензия спортшыға емес ұлттық федерацияға берілетін айта кеткен жөн. Джакартадағы Азия чемпионатында ел қоржынына Париж олимпиадасының лицензиясымен қатар 3 алтын, 1 күміс пен 2 қола жүлде түсті. 25 метрден жылдам атылатын тапаншамен сайыста Никита Чирюкин, винтовкамен 50 метрден жатып оқ атуда Арина Алтухова дәл осы бағдарламада Қазақстан ұлттық құрамасы Азия чемпионы атанды. Сонымен қатар винтовкамен 50 метрден 3 позицияда нысана көздеуде ұлттық құрамамыз күміс жүлдеге ие болды. Никита Чирюкин тапаншамен 25 метрден нысана көздеуде, ал Александра Ле винтовкамен 50 метрден жатып оқ атуда үздік үштікті түйіндеді. Азия біріншілігі 18 қаңтарға дейін жалғасады. Астаналық Номад хоккей клубы 2024 жылы құрлықтық кубок жеңімпазы атанды. Халықаралық шайбалы хоккей федерациясының ұйымдастыруымен өткізетін клубтар арасындағы әлемдік жарыс
матчтың финалында елордалық клуб Уэльстің Кардифф Дэвилс, Польшалық Катавице және Даниялық Хёрнинг Блю Фокс командалармен сынға түсті. Уэльсте өткен финалда Федор Полищук шәкірттері жарыс иелерін 5-2, Польшалық клубты 3-1 және Хёрнинг Блю Фоксы 7-2 есебімен жеңіп чемпион атанды. Оған дейін көкшетаулық Арлан 2019 жылы құрлықтық кубок жеңімпаз атанған. Осылайша қазақстандық команда тарихта екінші рет осындай үздік нәтижеге қол жеткізіп отыр. Футболдан Қазақстан ұлттық құрамасының қақпашысы Игорь Шацкий Ақтөбе сапын толықтырды. Қарағанды футбол мектебінің түлегі мансабының көп бөлігін жергілікті Шахтер командасында өткізді. Былтырғы маусымды Игорь Шацкий командасы 29 ұпаймен 10-шы орында аяқтады. Соңғы жылдары 34 жастағы ойыншы Қазақстан ұлттық құрамасының негізгі қақпашысына айналды. 14 января состоялся матч регулярного чемпионата Единой лиги ВТБ. «Уралмаш» на своем паркете принимал баскетбольный клуб «Астана». С первых же минут на паркете завязалась жесткая борьба. В игре с большим количеством нарушений ни одна из сторон не смогла добиться явного преимущества. Уральцы с агрессивной защитой провоцировали множество потерь у соперника. У гостей же, несмотря на ошибки, нашелся лидирующий игрок. Карвел Андерсон к большому перерыву набрал 17 очков, чем и обеспечил своей команде лидерство по итогам первой половины матча 39-36. Судьба встречи решилась лишь в самой концовке. Российский коллектив за счет точных штрафных смог выйти вперед. Но у казахстанцев все же был шанс перевести игру в овертайм. В последней атаке при трехочковом отставании защитник Карвел Андерсон атаковал за дуги. Но его бросок оказался неточным. Встреча завершилась со счетом 71-74. Тамирис Аскарова, Спорт Ревью. Состоялась очередная домашняя серия игр Национальной лиги Казахстана по баскетболу. Астана Академия встречалась с Иртышом. В первой игре хозяева паркета одержали уверенную победу над соперниками из Павлодара. На протяжении всей встречи столичный клуб преимущественно владел инициативой. Им удалось выиграть каждую четверть. Первый игровой день завершился со счетом 90-68. Лучшим игроком матча был признан Сардал Абашидзе. Он набрал 11 очков и сделал один подбор. А также выделились Игорь Каныгин и Амирали Сулейменов. Свою копилку они записали по 9 и 10 очков. В начале первой половины чуть просели в защите и в передачах. И привело в итоге к такому счету, то, что надо было рубиться. А во второй половине вышли с другим настроем и показали, думаю, достойную игру. Во второй домашней встрече столичный коллектив также полностью доминировал над павлодарцами. Первая половина матча завершилась со счетом 47-33. К концу последней 10 минутки хозяева паркета разгромили своих оппонентов с разницей в 29 очков – 101-72. В этом противостоянии неплохо себя проявил 17-летний Захар Медовской. Ему удалось набрать 10 очков. Более того, сделать 3 подбора. Стоит отметить, что каждый игрок Астаны смог записать в свой актив определенное количество баллов. По итогам серии победители расположились на четвертой строчке турнирной таблицы, в то время как Иртыш занимает последнее место. Командный план – это войти в плей-офф и, дай бог, взять какое-то место. Ну, все в наших руках. Если все выложатся, я думаю, мы сможем попасть в плей-офф. Теперь столичному клубу предстоит выезд в Актобе, где они проведут две игры 23 и 24 января. Тамирис Искарова, Должан Суйденов, Спорт Ревью.